Тайван Қытайдың бір бөлігі. Бұл анық сұхбат барысында Қасым Жомарт Тоқаев Тайванға қатысты осындай пікір білдірді. Екі Қытай болмау керек. Біріккен ұлттар ұйымының жарғысында бекітілген барлық мемлекеттің аумақтық тұтастығы туралы қағидат мүлттіксіз сақталуға тиіс. Бұл қағидат Шанхай ынтымақтастық ұйымының жарғысы мен декларациясына енгізілді. Сондықтан біз үшін Тайван Қытайдың бір бөлігі. Бұл анық, оған ешқандай шүбә келтірмейміз, деді мемлекет басшысы.